Құрметті 91 тобының ұжымы, бауырлар, мынау тәй-тәй басып бір жылға келгендеріңмен шын жүректен құттықтағым келеді. Біріншіден, бір жыл деген былай қарасаң түк емес, бірақ жас ол. Енді ғана тұсау кесетін кезеңдерің келген сияқты. Бірақ бір жылдың ішінде сендер біраз бір әдемі белестерге, шыңдарға жетіп жатсыңдар. Ол дегенің сендердің біздің мектеп қабырғасындағы мынау компьютерге кіріп кеткен ұл қыздарымыздың назарына, сүйіспеншілігіне бөленіп жатсыңдар. Мен әрине айта алмаймын, сендердің қазір осы бір жылдың ішінде бүкіл қазақ өнер сүйемінің, бүкіл қазақ қауымының, көрермендерінің сүйіспеншілігіне бөленді деп. Мен ойлаймын, бірақ оның бәрі алда. Сондықтан өздеріңе осымен тоқтамаңдар, өнерлерің өрге бассын дегім келеді. Ауызбіршілік тілеймін ең бастысы, араларыңда түсінік болсын, гармония болсын. Сондықтан сендерге әлі бір жыл емес, 5 жыл мерейтойларыңда осындай құттықтау сөздерін айтып отырайық. 5 жылда үлкен белестерге жетіңдер дегім келеді. Шын жүректен құттықтаймын. Бір жыл мерейтойларың құтты болсын.